Армысыздар, эфирде түнгі жаңалықтар топтамасы, студияда Мирлан Алтынбек. Кеше ғана елбасы Нұрсұлтан Назарбаев дүниежүзілік сауда ұйымына кіру туралы хаттамаға қол қойды. Бұған дейін отандық кәсіпкерлерге бәсекеге қабілетті болу, нарыққа бейімделу туралы жиі айтылған болатын. Енді сол ескертулерге құлақ асар күн туды. Сарапшылар шетелден келетін тауарлардың саны артады деп болжап отыр. Демек, бұл сапа мен бағаның ашық айқасы басталғанын айғақтайды. Ақтөбеліктер дүниежүзілік сауда ұйымы туралы не біледі? Бұл туралы тілшіміз айтып береді. Дүниежүзілік сауда ұйымы бұл халықаралық экономикалық ұйым. Ұйым 1995 жылдың қаңтарында құрылған. Алғашында құрамына 77 мемлекет кірсе, 2005 жылы олардың қатары 149-ға дейін жетті. Жылдам әрі қарқынды дамып келе жатқан ұйымға посткеңестік елден Ресейден басқа тек Қырғызстан мүше. Енді Қазақстанда осы қатарда. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев Женевада дүниежүзілік сауда ұйымына кіру туралы хаттамаға қол қойды. Жиында елбасы жер шарындағы теңізге шығатын жолы жоқ, ірі мемлекет болып саналатын біздің республикамыз үшін инфрақұрылым мен көлік-логистика қызметі бұдан бұлай дамиды деп айтты. Ақтөбелік сарапшылар да мемлекет басшысының ойын құптайды. Қазақстанның дүниежүзілік сауда ұйымына кіруінің екі негізгі артықшылығы бар. Біріншіден, елбасымыз айтқандай, еліміздің сыртқы айналымының 90% дүниежүзілік сауда ұйымына елдердің үлесіне тиеді. Сондықтан біздің дүниежүзілік сауда ұйымына кіргеннен кейін біз үшін үлкен нарық ашылатын болады. Мысалға, Ақтөбе өңіріне 1000 шақырым диаметрді алатын болсақ, Ресей халқының 29 миллиард халқы тұрады. Яғни біз үшін бір үлкен нарық. Екіншіден, артықшылық біздің кәсіпорындар үшін сыртқа сауда жанжалдары болған жағдайда оларды шешу бойынша халықаралық деңгейде шешуге мүмкіндік алады. Бұл ұйымның негізгі мақсаттарының бірі адамдардың тұрмыс тіршілігін жақсарту. Ұйымға мүше мемлекет экспорт пен импортқа шектеу қоймайды. Қиыны мемлекет беретін түрлі субсидиялар жойылуы мүмкін. Кәсіпкерлердің енді бойын тіктеп бәсекеге қабілетті бола білуі қажет. Қарапайым қажет болса тұтынатын тауардың құны арзан болғаны керек. Алдымызда жаңағы экспо жақындап келе жатыр, соған байланысты да бұның бір байланысы бар шығар деп ойлаймын. Бірақ та Қазақстан негізі өзіне қажетті әр қашанда ұтымды жағын қарастырады ғой, сол сияқты. Бұдан бізге минус жоқ деп ойлаймын. Келіп кетері бізге бар болу керек. Товар арзан болса, бізге жақсы болатын еді, онда көп киім алатын еді балдарына, өздеріне, халыққа да жақсы болатын еді арзан болса. Онда естіген жоқпын, біреу айтты бүгін, бірақ солай болады, товар алып келеді арзан Ресейден ба, шетелден ба. Онда жақсы болады еді, мен де бірінші естідім. Бәр жағынан да жақсылық та бар, жамандық та бар. Постоянно медик, я знаю, көп нәрсе. Жақсылығыңыз жамандығы неде деп ойлайсыз? Жамандығы неде? Сылтау менен жаман заттарда кіріп кетуі мүмкін. Қазақстанның дүниежүзілік сауда ұйымына қосылуы кезінде Еуразиялық экономикалық одақтың да оң әсері болды. Ресейдің де ықпалы зор. Ұзақ жылдар бойы ұйымға кіру жаңа экономикалық серпіліс әкелу жолында еңбек еткен Қазақстан әлемнің 160-тан астам еліне есігін ашты. Халық үміт пен бағаның төмендеуін күтеді, ал кәсіпкерлер жаңа нарыққа бейімделеді. Себебі әлемдік сауда айналымының 90% осы дүниежүзілік сауда ұйымына мүше елдерге тиесілі. Алтынай Сағындықова, Сергей Калашников, Тәулік. Өткен жексенбіде нөмірі 33-ші Алматы Ақтөбе бағытындағы жолаушылар пойызында алтын зергерлік бұйымдарды қолтығылған 38 жастағы азамат ұсталды. Бағалы заттардың жоғалғандығы туралы теміржол вокзалындағы полиция бөліміне 28 жастағы жолсерік шағымданған. Келтірілген шығын көлемі 500 мың теңге. Жедел іздестіру шаралары барысында номер 33-ші Алматы Ақтөбе бағытындағы жолаушылар пойызында 38 жастағы Атырау облысының азаматы анықталып ұсталды. Айғақты заттар толығымен тәркіленіп алынды. Қазіргі таңда аталған дерек бойынша Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 188-ші бабы бойынша қылмыстық іс қозғалып тергеу амалдары жүргізілуде. Бүгін таңғы 3-4 шамасында Әбілқайыр хан даңғылы нөмірі 12-ші үйдің ауласында Hyundai маркалы автокөлік өртенді. Зардап шеккендер жоқ, алайда зауыттан 2008 жылы шыққан шетелдік көлігінен ештеңе қалған жоқ. Қасақана өрт қойылды деген көлік иесі полицияға арызданған. Жанар Датқызының репортажы. Түн ортасында түтінге тұншыққан үй тұрғындары 112 нөміріне қоңырау шалған. 6 өрт сөндіруші бір арнайы техника көмегімен жалынды басты. Куәгерлердің айтуынша жанып кеткен Hyundai Elantra көлігі аулада 2 күн бойы қаңтарылып тұрған. Взорвалась сильно,
Түтін үйге кірді. Ыстың иісіне тұншықтық. Ешкім көлігін автотұраққа қоймайды. Жұмыстан соң барлығы көлігін аулаға қалдырады. Үйдің алдында көліктерден аяқ алып жүру мүмкін емес. Таңғы 4-те қатты дыбыстан ояндым. Терезеден қарасам, аула көк түтін болып жатыр. Үй өртенді ме деп қорықтым. Қатты дыбыстан көршілер де оянса керек. Кейін белгілі болғандай, аулада тұрған машина өртенген. Қайта жел болған жоқ. Әйтпесе өрт көрші тұрған көліктер мен үйлерге ойысар еді. Мен де дыбыстан шошып оянып кеттім. Қарасам, аулада бір нәрсе өртеніп жатыр екен. Менің анам өрт сөндірушілерге хабарласты. Оқиға орнында өрт сөндірушілер 7 минуттың ішінде келіп, 10 минутта тілсіз жауды сөндірген. Дегенмен көлік толығымен дерлік жанып кетті. Оттың неден тұтанғаны белгісіз. Тексеру жүргізіліп жатыр. Түнгі 3 сағат 43 минутта орталық өрт байланыс пунктіне хабар түсті. Өрт орнына бірінші мамандандырылған өрт сөндіру бөлімінен бірінші бөлім жіберілді. Өрт орнында Hyundai Elantra маркалы автокөліктің өртену тіркелді. Өрт сағат 4-те толықтай жойылған. Өрттің шығу себебі мен шығындары анықталды. Белгілі болғандай, жанып кеткен көліктің қожайыны 38 жастағы қала тұрғыны. Туысқандарының айтуынша, автомобильді біреулер қасақана өртеп жіберген. Полицияға арыз жазыпты. Өйткені көліктің еш ақауы болмаған. Жақында ғана техникалық байқаудан өткен. Ақтөбеде көлік өрті тыйылмай тұр. Жыл басынан бері 69 автомобилі жанған. Өрт сөндірушілер ақтөбеліктерге қауіпсіздік шараларын естен шығармауды ескертеді. Жанар Датқызы, Сергей Калашников, Тәулік. Хабарымыз жалғастырамыз. Облыста қылмыс саны азайған. Бұзақылық, ұрлық, кісі өлтіру деректері де былтырғымен салыстырғанда әлдеқайда төмен. Жағдайдың тұрақталуы құқық бұзушылыққа мүлдем төзбеушілік қағидатының енгізілуімен байланысты, дейді прокурорлар. Бүгін облыстық прокуратура алғашқы жарты жылдықта атқарған жұмыстарын қорытындылады. Облыста сыбайлас жемқорлық дерегі бойынша 40 лауазымды тұлға қылмыстық жауапкершілікке тартылды. Дені мемлекеттік бағдарламаларды орындауда заңсыздыққа жол берген. Жыл басынан 5 әкімдік қызметкері, 2 аудан әкімінің орынбасары тәртіптік жауапкершілікке тартылды. Олар мемлекеттік сатып алу заңын қадағаламады. Үкіметтің сеніп тапсырған қаржысын өз мақсатына жаратты деп айыпталды. 2 аудан әкімдерінің орынбасарлары туралы айта кететін болсақ, ол Мартук ауданы мен Қарғалы ауданы әкімдерінің орынбасарлары бұлна мемлекеттік сатып алу бойынша заңнаманы бұзушылыққа байланысты фактілер. Қадағалау актілері бойынша мемлекет кірісіне жалпы сомасы 3 миллиард 600 миллион теңге құрайтын шығын қайтарылды. Алынған шаралар нәтижесінде 1200 адам астам жұмысшыға қатысты жалпы сомасы 204 миллион теңге еңбек ақы бойынша берешек өтелді. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес саласында 40 лауазымды тұлға, оның ішінде 2 аудан әкімінің орынбасары жауапкершілікке тартылды. Өңірімізде кәсіпкерлің құқықтары жиі бұзылады. Биыл прокурорлармен 35 дерек анықталды. Арасында шаруашылық субъектілері қызметін заңсыз тексеру жағдайы бар. 16 адам жауапқа тартылған. 3 дерек бойынша қылмыстық іс қозғалды. Ал облыстың жалпы қылмыстық ахуалы сәл түзелген. Биыл облыс аумағында жасалған қылмыс саны 13.1% құрады. Бұл былтырғы жылмен салыстырғанда әлдеқайда аз, дейді прокурорлар. Криминогендік жағдай тіркеуге алынған қылмыстар саны 13%-ға өсуімен сипатталады. Бұл қоғамда құқық бұзушылыққа нөлдік төзімділік принципінің енгізілуімен байланысты. Тұтастай алғанда жағдай тұрақты, ұрлық және кісі өлтіру қылмыстарының саны төмендегені байқалады. Прокурорлық тексеру кезінде жұмысшылардың құқықтарына нұқсан келтірген бірқатар кәсіпорын анықталды. Ұзақ уақыттан бері айлық жалақыларына қол жеткізе алмай жүрген жұмысшылардың арызы қаралған. Нәтижесінде басшылары 1200 жұмысшыға бере жақ 200 миллион теңгеден артық қаражатты қайтарды. Жыл басынан салынған әкімшілік айыппұл 5 миллион теңгеге жуық. Жанар Датқызы, Сергей Калашников, Тәулік. Мәскеу ауданындағы Париж коммунасы және Алтай Батыр көшелерінде көлік жолдары жөнделетін болды. Күрделі жөндеу жұмыстарын мердігер мекеме КТП жауапкершілігі шектеулі серіктестігі атқарады. 2 жолды жөндеуге 130 миллион теңге бөлінген. Парижский коммуна көшесін күрделі жөндеу жұмыстарына аталмыш көшенің жалпы ұзындығы 2 шақырым. Жолдың жалпы ені 7 метр.
жасалған шарттың сомасы 90 миллионнан астам. Қосымша осымен қатар аталмыш мердігер мекемемен Алтай Батыр көшесіне де келісімшарт жасалды. Жұмысшылар күрделі жөнделетін аумақты дайындап жатыр. Көлік жолы кеңейтіліп, асфальты жаңарады. Жол белгілері ауыстырылады. Қазан айына дейін аяқтау жоспарланған. 12-ші ықшам аудандағы балалар алаңдарының жағдайысын көтермейді. Әр үйдің ойнауласы көліктер тұрағына айналған. Қаладағы барлық дерлік көпқабатты үйлерге тән мәселені айтып, бүгін аудан тұрғындары біздің редакцияға шағымданды. Гүлвира Сетенова жалғастырады. 12-ші ықшам аудандағы 41-ші, 42-ші, 43-ші үйлердің тұрғындары есік алдындағы ортақ балалар алаңының қазіргі күйіне наразы. Айтуларынша, қарсы беттегі 45-ші үй салынбай тұрып, мұнда жан-жағы қоршалған толыққанды ойнауласы болған. Құрылыс компаниясы балалар алаңының астан кестеңін шығарып, кейін шалашарпы қалпына келтіріп кете барған. Мына үйді салып тастап, мына үй салынды. Без нашего разрешения. Мына двор разве екі үйге бөліне ма? Міне қараңызшы қандай площадка Құттай ғана. Ана жерден машина, мына жерден машина. Мына Құттай участокте қай жерде ойнайды балдар? Мына үйде 40 бала, мына үйде 40 бала, мына үйде 40 бала. Мына қараңыз, мынаның бәрі үй. Осы балдардың бәрі осы жерге шығады. А қай жерде ойнайды? Ойнайтын жер жоқ вообще. Вообще балдарға ойнайтын жер жоқ. Мына жерден площадка, детский площадка істеу керек. Крайн случай талдарын, нелерін барлығымыз өзіміз. Өзіміздің силымызбен істейміз оны. Бізге мына айналаны қоршап берсін. Оны акимат істеу керек. Акимат указание берсін. Почему басқаларына істетеді, а біздерде мен ойтым. Істету керек, конечно. Қазір аула балалар мен көліктерге ортақ. Бір қызығы, бала ойнайтын жерге тұрғындардың өздері темір тұлпарларын еш қымсынбастан қойып кете береді. Қауіпті, қорқамыз балдарды алғар, қасында жүреміз мынарда мынау. Мынау горкалар жемен. Доппен ойнап отырады, доптың соңынан қуат. Машиналар, мына осы жермен былай-былай жүреді. Міне, ол машина сұс, ана доппен, бір таспен машинаға тиіп кетсе, жаңа кім жалынсын дұрыс айтты. Штраф, ақша төлетеді әке шешесіне, менің машинамды сындырдым деп. Тұрғындар ақша жинап, ойнауласын өз күштермен жасақтауға дайын. Ең болмағанда балалар алаңын қоршау керек. Бірақ халық қалталарынан қаржы шығарғысы жоқ. Ақшаны 1,5 миллионнан жинап отыр қой. Балдар жоқтар бермейді. Открытым текстом сказали. Балдар барлар да бермейді. Представляете? Мінекі 210 үй мында. Өз 200 үй болсын. Бізде деген әті 7 подъезд, 36 квартирадан тоже 200, 400 мың ақша жинауымыз керек. Мен тек 120 мыңған ақша жинадым. Екі ай бол. Әл келіңіз дейді. Ну, көп болса 50 адам берер тағы. Өзі істей алмаймыз. Ынтымақ пәтер иелері кооперативінің басшысы, мұндай проблема 12-ші ықшам аудандағы барлық үйге ортақ дейді. Әр үйдің балалар алаңында қыстырылысқан көлік. Пек төрайымы Людмила Васильева 17-ші, 18-ші, 25-ші, 41-ші, 42-ші, 43-ші үйлерге ойын ауласын жасап беруді сұрап, қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөліміне сәуір айында өтініш хат жолдаған. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімінен мынадай жауап келді. Былтыр қала бойынша балалар алаңын жасақтауға 20 миллион теңге бөлінді. 19 ойын ауласы жасалды. Биыл бұл мақсатқа қаражат берілмеген. Қосымша қаржы табылса, сіздің өтінішіңіз қарастырылады. Қаражаттың ауысуын ұзақ уақыт күтуге болады. Сондықтан 12-ші ықшам аудан тұрғындары балалардың бас амандығын ойласа, ойын ауласын өз қалталарынан жасақтаудан басқа амал жоқ. Гүлвира Сейтенова, Алексей Оразов, Тәулік. Редакциямызға келіп түскен басты жаңалықтар реті осындай. Осы және өзге де ақпараттарымызды Рика Тәбай кезе сайтынан біле аласыздар. Амандықта көріскенше.